Сәлеметсіздер ме, қымбатты менің көрермендерім. Бүгін сіздерге мынадай әлеуметтік желіде барлық қыз-келіншек жасап атқан, хит болып атқан тарыдан, талқаннан жасалған чизкейк, бәліштің түрін, дәмділіктің түрін ұсынбақпын. Міне қараңыз, тарылары да бәрі күшті, әдемі болып көрініп тұр. Өте дәмді болды. Бұл керемет тағамды жасау үшін бізге керекті азық-түлік. Қараңыздар, сондай керемет тағам болады. Міне мынау тары, оны 3-4 рет жудық, әдемілеп тазалап, мынау қантын салдық. Енді мынау ыстық сүтті ысытып әкелдік, ыстық күйінде. Енді осыны араластырып жібересіз дағы. Бұл әзірге жарты сағат тұра ма, бұғып әдемілеп тұру керек. Енді бұны жауып қоямыз сосын. Күшпен печеньені майдалап алдық. Қараңыз. Енді бұған талқан қосайық деп ойладық. Талқанның құр өзін ғана қосуға болмайды. Бұны печенье қосу керек екен. Енді бұған қант керек. Қанттың үстіне енді мынау сармай керек. Сармайды ертіп алып келдік. Енді осыдан жент жасайсыз ғой, сол жент жасағандай әдемілеп қамыр жасап алу керек. Бұл осы тағамның астында тұратын қамыр болуға тиіс. 22 диаметрлі құрылғы. Енді осының бәрін сыртын, ішін бәрін әдемілеп қаптап қойдық. Ішін майладық. Енді осыған мынау жаңағы салған қоспамызды салуымыз керек. Шеттеріндегі порттарын салу керек. Бірінші қасықтың құрылғысымен сосын қолдың күші керек болады. Шетін жасау үшін қолдың күші керек болады. Шетіндегі ұстап тұратын порттарын жасап алуымыз керек. Мен мынау стаканның күшімен әдемілеп биіктігінде, бортында бәрін жасап алдық. Сосын биіктігі бірдей болу үшін сәндеп алыңыз. Міне дайын болды. Міне мынау творожный сырын алдық. Рецепт бойынша жұмыртқасын алдық. Сосын мына қантын қосуымыз керек. Қантын аздау салам десеңіздер, өздеріңіз білесіздер. Мен біраз кішкентай крахмал салып жібердім, 2 қасық. Енді бізге мына сливки керек. 33% сливки керек. Енді бұны қазір әдемілеп араластыруымыз керек. Ішіндегі болдық қап кетпес үшін әдемілеп араластырып алыңыз. Блендерге салуға болмайды екен, себебі чизкейкіңіз кейін жарылып кетуі мүмкін екен. Сондықтан қолмен араластыру керек екен бұны. Соны қолмен араластырып алайық. Енді мынандай құрылғының күші керек. Міне мынау құрылғы күшімен әдемілеп біркелкі баса болды. Енді бұл жерге мынау тарымызды салуымыз керек. Бұл тарына сүтін алып тастап барып салмасаңыз болмайды. Сүтінің бәрін алып тастап құрғақ қып салуымыз керек.
Енді міне қозғап әдемілеп тары қосылған беліш болады бұл. Керемет. Енді бісміллә деп сала береміз. Мындай керемет болды, қараңыз. Енді осы кезде духовкаңыз қызып тұру керек. Духовкаға барады. Міне 1 сағат тұрды, 120 градуста. Енді қазір сосын бұны тоңазытқышқа салу керек. Тоңазытқышта біраз тұру керек, бұл 5-6 сағат. Сондықтан күтуге тура келеді. Міне қараңыз, 1 сағат тұрды. Динамика в целом этого личного оставляет его лучше, потому что Көрінісі әдемі енді. Қазір дәмін көрейік. Құлпынайдың науқаны басталып жатыр. Сол құлпынайдың науқанында әзірше қымбаттау, бірақ көркемдеу үшін алуға болады деп ойладық. Бісміллә. Міне қараңыз. Қандай керемет болған ғой. Тамаша болған. Мына көріңіз. Керемет болған ғой дәмі. Тарының есі көрініп тұр міне. Тары, астындағы печенье, талқан бәрі керемет болып тұр. Үстіндегілерді әдемі болып қатқан. Қазір біз дәмін көрейік. Міне қараңыз. Қандай әдемі болып кесіліп жатыр. Міне қараңыз. Сондай нежный болып, нәзік болып кесіліп жатыр. Міне осы менің әдісім ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, ойларыңызды ортаға салыңыздар. Әлеуметтік жерде бұның тардан жасалған чизкейктің түрлері бар. Бүгінгі менің әдісімді де жасап көріңіздер. Ұнаса, ойларыңызды ортаға салыңыздар. Менің каналымды қолдап, қолдап жүргендеріңізге мың алғыс. Астарыңыз дәмді болсын. Чизкейгіңіз өте дәмді болды. Дәмді. Саған ұнады ма? Я. Өте ұнады ма? ұнады. Ай, бері саған ас болсын.